Халықаралық олимпиаданы өткізу мәртебесіне Алматы қаласы лайық. Бұл туралы бүгін Куала-Лумпурда өтетін Халықаралық олимпиада комитетінің 128-ші сессиясына келген шетел журналистері мәлімдеді. Олар біздің арнамыздың тілшілеріне берген сұхбатында Қазақстанның спорттық шараларды өткізуге дайындығын жоғары бағалады. Баспасөз конференциясы басталмай тұрып, журналистер назарына Алматы жайлы осында бейнеролик көрсетілді. Одан біз үміткер қаланың олимпиада өткізуге тас түйін дайындығын көрдік. Оғайым бар әрине, енді оңай емес. Дегенмен де біз өткенде Лазана қаласында бірінші рет Алматының біздің еліміздің Қазақстан мүмкіншілігін жақсы көрсете білдік деп ойлаймын. Дәл осындай пікірді халықаралық журналистер де айтты. Олардың бірі Daily Newspaper басылымының спорт редакторы Эфи Симеони. Өзім Алматыда болмасам да, ол қала туралы көп ақпарат білемін. Сондықтан оны мықты үміткер деп толық айта аламын. Егер жеңіске жетсе, еш таңғалмаймын. Өйткені сіздерде қар мөлшері жеткілікті. Спорт нысандарыңыз толығымен заманауи және жарыс алаңдары қажетті деңгейде жасақталған. Халықаралық олимпиада комитеті үшін техникалық мүмкіндік аса маңызды екенін біз отырған баспасөз орталығынан көруге болады. Бұл жерге бірден 1000-нан аса журналист сияды. Осы шараға біз 2 жылдан бері дайындалдық. Мұндағы техникалық мүмкіндікті Азия бойынша еш жерден таппайсыздар. Ал оны қажетті деңгейде жұмыс істетуге 1000-нан асам адам жұмылдырылған. Халықаралық олимпиада комитетінің кезекті 128-ші сессиясын түсіруге әлемнің түкпір-түкпірінен 700-ге тарта журналистер келген. Олар үшін жағдайдың барлығы жасалған. Тегін сусын, жеңіл-желпі, тағаммен вай-фай күндіз-түні жұмыс істеп тұрады. Тіл білмесеңіз аудармашылар бар. Ал ақпарат қажет болатын болса, мынадай орындарға келіп барлығын сұрап алуға болады. Hello, do you have new information? Әзірге баспасөз орталығы тыныштық күйде, бірақ бұл уақыт жағана. Нағыз қарбалас қозғалыс бүгін кешке басталады. Өйткені жергілікті уақытпен сағат кешкі 6-да сессия жұмысының ашылу рәсімі өтеді, ал ертең жеңімпаздарды анықтайтын күн. Эльвира Тағайқызы, Ерсін Мұхамбеталин, Дулат Ентебеков, хабар Малайзиядан.